Саламатсыздар ма, студенттер. Бүгінгі үшінші дәрісіміздің тақырыбы – мәліметтер қорын жобалау принциптері. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар. Мәліметтер қорын жобалау, мәліметтер қорын жобалау кезеңдері, концептуалдық, логикалық және физикалық жобалау. Кез келген бағдарламалық өнім сияқты мәліметтер қорының да өз өмірлік циклы болады. Өмірлік цикл деп отырғанымыз, яғни мәліметтер қорын құруды неден бастаймыз, және немен аяқтаймыз, және осы аралықтағы барлық кезеңде орындалатын әрекеттер. Мәліметтер қорының өмірлік циклының негізгі компоненті оның жұмыс істеу үшін қажетті деректер мен бағдарламалардың бірыңғай қоры болып табылады. Мәліметтер қоры өмірлік циклының негізгі кезеңдерін осындай этаптарға бөліп қарастыруға болады. Бірінші, мәліметтер қорын жоспарлау. Екінші, жүйеге қойылатын талаптарды анықтау. Үшінші, пайдаланушылардың талаптарын жинақтау мен талдау. Төртінші, мәліметтер қорын жобалау. Мәліметтер қорын жобалау өз кезегінде тағы да үш кезеңге бөлініп қарастырылады. Ол концептуалды жобалау, логикалық жобалау және физикалық жобалау. Одан кейінгі кезең – қосымшаларды құру кезеңі. Қосымшаларды құру кезеңі – транзакцияларды жобалау, пайдаланушылық интерфейсті жобалау деп екіге бөлінеді. Одан кейінгі кезең – жүзеге асыру, мәліметтерді жүктеу, тестілеу және соңғы кезең – эксплуатациямен жүргізу. Соңғы кезеңнің өзі – мәліметтер қорының бастапқы вариантының жұмыс істеуін талдау мен қолдау, және өңделген варианттарды бейімдеу, жаңарту және қолдау деп екіге бөлінеді. Енді осы мәліметтер қорының өмірлік циклын схема түрінде қарастыратын болсақ, суреттен көріп отырғандарыңыздай, бастапқы кезең мәліметтер қорын жоспарлаудан басталады. Және кезең-кезеңмен орындала отырып, соңында эксплуатация мен жүргізу кезеңмен аяқталады. Енді осы кезеңдердің әр қайсына жеке-жеке тоқталып өтейік. Бірінші, алдын ала жоспарлау. Мәліметтер қорының стратегиялық жоспарын құру процесі. Мұнда пәндік облысқа сәйкес жобаланатын мәліметтер қорының қандай мақсатта құрылатыны, оған қандай және қанша қолданбалы программалар пайдаланатындығы, қосымшалар мен файлдар саны мен байланысы, қандай мәліметтер қорын басқару жүйесін қолдану тиімділігі анықталады. Яғни осы жоспарлау кезеңінде мәліметтер қорының жобасын жоспарлау барысында жұмыстың көлемі, ресурстар және жобаның шығындары анықталады. Келесі жүзеге асырылу мүмкіндігін тексеру кезеңінде қандай технологияларды пайдаланған тиімді, мәселені шешу мүмкіндіктері қандай, ол технологиямен жұмыс жүргізетін мамандар бар ма, мәліметтер қорын құрудың шығыны қанша, түсетін пайда көлемі шығынды жабала ма деген сияқты сұрақтарға жауап ізделінеді. Бұл да жобалау процесінің бір бөлігі болып табылады. Одан кейінгі кезең – жүйеге қойылатын талаптарды анықтау. Бұл кезеңде мәліметтер қоры мақсатын анықтау, оның пайдаланушыларының міндеттері мен талап тілектерін айқындау, техникалық және программалық қамсыздандыру мәселелері шешіледі. Одан кейінгі кезең – мәліметтер қорын жобалау кезеңі. Біз айтып өткеніміздей, мәліметтер қорын жобалау кезеңі 3 бөліктен тұрады. Бірінші – концептуалдық жобалау кезеңі, екінші – логикалық жобалау кезеңі, және үшінші – физикалық жобалау кезеңі. Енді осы 3 кезеңге сипаттама бере кетейік. Бірінші – концептуалдық жобалау кезеңінде программада қарастырылатын негізгі мәселелер мен функциялар анықталып, өңделетін алғашқы ақпаратты талдау мен оның құрылымын анықтау қарастырылады. Яғни концептуалдық жобалау нәтижесінің бірі ретінде
Мәселенің информациялық моделі, яғни ақпараттық моделі, R диаграммасын құру болып табылады. R диаграмма туралы алдағы сабақтарда тағы да айтылатын болады. Одан кейінгі кезең – логикалық жобалау кезеңі. Логикалық жобалау барысында R модель, яғни R диаграмма, осы модель негізінде реляциялық жүйелердің мүмкіндігі ескерілген мәліметтердің логикалық модель анықталады. Логикалық модельді анықтау барысында кестелер арасындағы байланыстарға жіктеледі және кестелердің қалыптастыру тәртібін қанағаттандыратындығы тексеріледі. Жалпы кестелер арасындағы байланыс көптен көпке, көптен бірге, бірден көпке деген сияқты байланыс түрлеріне жіктеледі. Осылардың қайсына жататындығы, яғни кестелер арасындағы байланыс анықталады. Одан кейін жалпы мәліметтер қорында қалыптастыру немесе нормалдау деген ұғым бар. Яғни белгілі бір нормаға келтіру таблицаларды нормаль формаға келтіру. Нормаль формалар туралы да алдағы дәрістерде толық қарастырамыз. Жалпы осылардың барлығы логикалық жобалау кезеңінде анықталады. Соңғы үшінші кезең физикалық жобалау кезеңінде мәліметтер қорының логикалық моделі нақты физикалық модельге түрлендіріледі, яғни реляциялық мәліметтер қорын басқару жүйесіндегі физикалық модельге түрлендіреді, яғни кесте құру деген сияқты әрекеттер орындалады. Одан кейінгі кезең бізде қосымшаларды құру кезеңі. Қосымшаларды құру процесінің негізгі компоненттері бұл транзакциялар мен пайдаланушы интерфейсін жобалау. Транзакция бірнеше операциялардан тұруы мүмкін. Алдыңғы лекцияда естеріңізде болса, дәрісте пайдаланушы интерфейсі туралы біз айтқан болатынбыз. Яғни транзакциялар мен пайдаланушы интерфейсін жобалау деп екі бөліктен тұрады қосымшаларды құру кезеңі. Пайдаланушы интерфейсі деп отырғанымыз, яғни бағдарлама мен жұмыс жасаушы қолданушы арасындағы ыңғайлы қарым-қатынас ортасын дайындау. Одан кейінгі кезең – жүзеге асыру кезеңі. Жүзеге асыру кезеңінде жобаланған мәліметтер қорын таңдалған мәліметтер қорын басқару жүйесіне енгізу, мәліметтер қорын құру, қолданбалы программаларды дайындау және пайдаланушыларды мәліметтер қорымен жұмыс жасауға үйрету жұмыстары орындалады. Яғни жүзеге асыру өзінің атауы айтып тұрғандай нақты жобаның барлығы жасалып болғаннан кейін, мәліметтер қорын басқару жүйесі таңдалғаннан кейін қай ортада жұмыс жасайтындығымыз нақты мәліметтер қорын құру жұмыстары басталады. Программалар дайындау, пайдаланушыларды үйрету деген сияқты әрекеттер осы кезеңде орындалады. Одан кейінгі кезең мәліметтерді жүктеу. Бұл кезеңде мәліметтер қоры схемасына сәйкес ақпаратты сақтау үшін құрылған бос файлдар мәліметтермен толтырылуы тиіс. Енді мәліметтер қорының құрылымын, сызбасын анықтап алғаннан кейін оның ішін мәліметтермен толтырамыз. Мәліметтер қорын тестілеу немесе бағалау кезеңі. Бұл кезеңде пайдаланушылар арасында мәліметтер қоры туралы пікір жинау, жіберілген қателіктер мен кемшіліктерді анықтау және келешекте жетілдіру барысында аталмыш қателерді жібермеу мақсатында жүргізіледі. Яғни мәліметтер қоры құрылғаннан кейін оны тестілеуден өткіземіз және мәліметтер қорына баға береміз. Соңғы кезең бұл эксплуатация мен жүргізу. Бұл құрылған жүйені бақылау мен жақсы жұмыс істеуін қолдау. Мәліметтер қоры жұмысын қолдау деп отырғанымыз, мәліметтер қорымен жұмыс жасау процесінде туындайтын және мәліметтер қорын іске асырудағы қателер мен сондай-ақ пәндік саладағы өзгерістер мен қосымша бағдарламалық компоненттер мен немесе мәліметтер қоры жаңартуымен байланысты проблемалардың шешілуі. Бұл жерде сіздерге әдеттегідей әдебиеттер тізімі берілген.
Осы әдебиеттерден қосымша ақпараттарды қарай аласыздар. Назарларыңызға рахмет.